Өткенде бір кісі сұрап жатыр, әкем қайтыс болайын деп жатыр. Соған қандай дайындық жасауым керек, не істеу керек? Мен ойлап қалып, бұл кісі қайтыс болған екен деп ойлаптым. Ана сөзін қарасаң, қайтыс болған секілді айтып жатыр да маған. Кейін соңынан түсінгенім, әкеңіз тірі ме, қайтыс болған білсем, тірі дейді. Правильно, мен папам әлі өлмеген. Астафираллах. Тірі. Әкеңіз тірі ме? Тірі. Былай ғой, молодой человек. Мен деген қызметтегі адаммын. Вот понимаете, да? Мен иногда командировкада боламын, шетелге шығып кетем. А вдруг мен қалада жоқ кезде папа өліп қалады. Иә, құдай қаласа, иә. Неге алдын ала айналып жатсыз десем, енді больницада жатыр, сондай нелерін көре берін деп айт, тапырақтап, ары бері сасып қалмайын деп, соны алдын ала дайындалып жүрмін ғой деп кәдімгіден. Мен ана кісіге қатты сөздер айттым. Ағай, не айттыңыз сіз? Біз жынды ма, тірі адамға мола салып жатыр ма? Қоя берсе, ақшасына қалады да тыныш тұр. Тірі десеңші? Тірі, ол кісі тірі. Қай жай келді? Папаңыз? 98-ге келді, старый ол. Ой, не жүрсі онда? Да, вот. 98-ге келіпті әкесі. Не жүрсі, не тәлпіштік?